Елдің дамуын тежейтін сыбайлас жемқорлықпен күрестің пәрменділігін арттыру құзырлы органның ұйымдастыруымен өткізілген жастар форумының басты тақырыбы. Бұл ретте мемлекеттік органдардың жұмысын жетілдіру мен мемлекеттік қызметтердің қолжетімділігін қамтамасыз ету мәселелері бірінші кезекке шығады дейді Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Әділхан Әшірбаев. Следующий ключевой аспект нашей работы – это повышение доступности и качества оказания государственных услуг. Мемлекеттік қызметтердің қолжетімділігін қамтамасыз ету сыбайлас жемқорлықтың алдын алудағы басталық шарттардың бірі. Бұл үшін мемлекеттік органдар жұмысында ақпараттық технологияларды тиімді пайдалану, адами факторды мейлінше азайту мәселесі бірінші кезекте тұр. Біздің орган мемлекеттік қызметтерді алушылардың құқықтарының бұзылмауын қадағалауда ұстайды. Талдаулар сыбайлас жемқорлық көріністерінің сан салада орын алатындығын көрсетіп отыр. Сауалнамаға қатысқан ел тұрғындарының 30%-і дәл осындай келеңсіз жағдайларға тап болғандығын айтқан. Қоғамға қауіп төндіретін сыбайлас жемқорлықтың алдын алу кешенді жұмыстарды қажет етеді. Следует отметить, что данные подтверждаются результатом социологического исследования, проведенного в сентябре текущего года. Біздің облыс аумағында жүргізілген сауалнамаға қатынасушылардың 29%-дайы қызмет көрсеткен тұлғаға ризашылығын білдіруге тура келгендігін айтады. Олардың басым бөлігі мемлекеттік органдар жұмысын жетілдіру бағытында нақты іс-шаралар қажет деген пікірде. Елдегі жетекші партия сыбайлас жемқорлықпен күрестің тиімді тәсілдерін негізге алуда. Бұл бағыттағы жұмыстар таяуда қабылданған бағдарламада көрініс тапқан. 2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет ету туралы бағдарламасы сыбайлас жемқорлық көрінісіне қарсы күрестің негізгі болып табылады. Елбасының осы маңызды тапсырмасын орындау мақсатында Қазиту ғылыми білім кешенінің жанынан үстіміздегі жылы ашылып, болашақ мемлекеттік қызметкерлердің білімін жетілдіру бастаған мемлекеттік қызмет және жұмысқа орналастыру институтын нақты жұмыстың бірі деп айта аламын. Құзырлы орган басшылары мен елдегі жетекші саяси партия өкілдері мемлекеттік органдар жұмысының ашықтығын қамтамасыз ету мен азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру мәселесіне басымдық беріп отыр. Қазиту ғылыми білім кешенінде бізде көптеген конференциялар, дөңгелек үстелдер, еркін сұхбаттар жүргізіліп жатады. Біз көптеген соттарға, практикаларға барып, осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу процестеріне қатысамыз. Форум жұмысына қатысушылар мемлекеттік қызметті алу тәртібі, азаматтардың өтініштерінің қаралу мерзімі мен заң бұзушылықтарға төзбеушілік көзқарасты қалыптастыру жөніндегі ұсыныстарын ортаға салды. Клара Қамбетова, Ербол Меңдіғалиев, Нұржан Ғимранов, Қазақстан, Орал.